Сәлеметсіздерме, құрметті әріптестер. Мен Талғар Жоғары медициналық колледжінің фармакология фармакотерапия пәнінің оқытушысы, педагог-модератор Жаскен Дана Қуанышқызы. Сіздерге бүгінгі қан жүйесіне әсер ететін дәрілер тақырыбындағы бейне сабағымды ұсынамын. Сәлеметсіздерме, құрметті студенттер. Сәлеметсіздер. Отырыңыздар. Құрметті студенттер, сабағымыз бастамас бұрын әдеттегідей бір-бірімізге жақсы көңіл күй сыйлап алайық. Қанеки, ол үшін бір-бірімізге жақсы тілектер тілейік. Барлығыңа зеректік тілеймін. Бүгінгі күніңе жақсы көңіл күй тілеймін. Саған саулық тілеймін. Бүгінгі сабақта белсенді болуыңды тілеймін. Зор талап тілеймін. Жақсы бағалауыңды тілеймін. Сабақта табыс тілеймін. Зейінің ашылсын. Барлықтарыңа көтеріңкі көңіл күй және сәттілік тілеймін. Өткен тақырыбымызды пысықтап алу мақсатында дәрі препараттарды топтарымен сәйкестендіру тапсырмасын орындап жүрейік. Ол үшін телефондарымыз қолдарымызға алып, мен сіздерге жіберген ссылка бойынша қосылыңыздар. Телефондарымыз қолдарымызға алып, дайын болсаңыздар, бастаймыз. Препарат, яғни өсімдік түптес ол қалатай. Сол себепті? Сол себепті, шыншы. Енді екінші препаратымызға кім жауап береді? Өткен тақырыбымыз бойынша сізге егер тапсырма берген болатын сұрақ жауап ойыны, яғни бір-бірімізге сұрақ қою арқылы өткен тақырыпты қайталау. Сол себепті дайындап келген сұрақтарымызды қар лақтыру әдісімен іске асырсақ, сұрақ жауаптарыңыз дайын болса, кім бастайды? Мен бастайын. Жақсы. Мен өз сұрағым Диана ойым біледі. Миометрияның жиылу белсенін жоғарылатын дәрілерді атап беріңіз. Дәрілері бұл окситоцин, метилокситоцин, дизаминокситоцин, питутрин и гифлотоцин. Осы дәрілер. Жауабына қанағаттандым, барлығы дұрыс. Жақсы. Енді мен өз сұрағымда ең үлкен ойым біледі. Окситоцин препараты қандай жағдайларда қолданылады? Окситоцин препараты босануды шақыру және қуаттандыру үшін қолданылады. Жалпы мен өзім қоса кетсем, жатырдан қан кеткен кезде де қолданылады. Жақсы. Мен өз сұрағымды берекеге қойғым келеді. Пропилетикалық дәрілерді атап. Пропилетикалық дәрілер дегеніміз миометрияның тонусы мен жиылуының төмендететін дәрілер. Ол дәрілерге фенотерол, сальбутамол, пролистерол жатады. Жақсы. Дұрыс. Сіз сұрағыңызды? Өз сұрағымды мен қайнаға қойғым ба? Жақсы. Егер бүгінгі тақырыбымыз біздің қан жүйесіне әсер ететін дәрілер, тақырыпты бастамас бұрын біз тақырыпқа болжау жүргізейік, яғни осы тақырыпқа қатысты қандай патологиялар және қандай дәрі препараттар сіздерге таныс? Қане? Қан жүйесіне әсер ететін патологиясында анемия бар. Жақсы, анемия деген ауруға. Лейкоз. Темір тапшылықты. Анемия. Қандай препараттарды білесіңдер? Анемия байланысты. Феравит. Мақсаты қан жүйесіне әсер ететін дәрілер, қан ұйын әсер ететін дәрілер, эритроциттер мен лейкоциттердің өндірілуіне әсер ететін дәрілер туралы толықтай мәлімет білу, олардың қолдану аясы, жанама әсерлерін, әсер ету механизмдерін үйрену. Сабағымыздың жоспары темір препараттары, олар темір 3 сульфатының препараттары, темір 2 фурмаратының препараттары, темір 2 лактатының препараттары және ол феркавен, ферумлек, космофер, фербитол деген дәрілік препараттар. Қан ұюына қарсы қолданатын дәрілер, яғни тромбоциттердің агрегациясын төмендететін дәрілік препараттар, антиагреганттар. Бұлардың дәрілік препараттары ацетил салицил қышқылы, тиклит, диперидамол, яғни курантил дәрілік препараты, пармедин,
және плавикс деген дәрілік препараттар. Лейкопенияны күшейтетін дәрілер, лейкопения, агранулоцитоз, нашар жазылатын жарақаттар, ойын шаралар, күйік, сынық, мүшелердің дистрофиялық процестерінде ұлпа регенерациясын қалыпқа келтіру үшін қолданылатын дәрілік препараттар. Олар метилурацил, пентоксифирлин, пентоксил және тағы басқа да дәрілік препараттар. Метилурацил препараты жағылмайды. Жаңа сабағымызды сырсандық әдісімен бекітейік. Ол үшін мына екі тақтаның екіге бөлінген бір жағына бүгінгі жаңа тақырыбымыздан есімізде қалған 10 жаңа дәрілік препараттардың немесе жаңа патология болсын, яғни жаңа ұғымдарды жазасыздар және есіңізде жақсы сақталған 3 ұғымды жазып, сол 3 ұғымға анықтама беру керексіздер. Кім? Перизат, келіңіз. Бірінші гепарин. Екінші дицинол. Үшінші ферровит. Дициналға келетін болса, бұл көбінесе дәрілік түрінде клапонда және де таблетка түрінде шығарылады, сонымен қатар хирургияда қан тоқтату үшін қолданылады. Енді жаңа тақырыбымызды тағы да пысықтап алу мақсатында тағы да бір бекіту әдісі, яғни рандом шеңбер арқылы ойын ойнау жіберейік. Препараты түсті. Енді осы препарат жайлы сипаттама, яғни препаратқа түсініктемені кім береді? Қане, Шакизат айтып бере ғой. Метилурацил, бұл жерде метилурацил препараты қолымыздағы жағылма түрінде қосымша таблетка және суппозиторлы түрінде шығарылады. Метилурацил лейкоциттердің өнімін күшейтіп, яғни жараларды жазуға көмектеседі. Жақсы. Енді шеңберіміздің келесі айналымда дәріге көшейік. Дицинон препараты. Бұл препарат жайлы кімнің есінде не қалды? Жанар айтып бере ғой. Дицинон. Дицинон препараты жайлы, есімде қалғаны, дицинон таблетка және флакон түрінде шығарылады. Ол қан кету жағдайларында қанды қоюлату үшін түрлі стоматологияда, хирургиялық операцияларда қолданылады. Қызыл иектен қан кеткенде және мұрнынан қан кету кезінде, хирургиялық операциялар кезінде дейін қолданылады. Оны 14 жасқа дейінгі балаларға қолдануға болмайды, бүйрек және бауыр ауруларында, қабынуларында болмайды. Жақсы, келесі шеңберіміздің айналымына көшейік. Жаңа сабағымыз бойынша тақырып түсінікті болған секілді, енді тақырыпты қорытындылау үшін SWOT талдау жасап жіберсек, сабақта жасап жүргеніміздей, ол үшін дәптерлерімізді алып, бүгінгі сабақтың жақсы әлсіз жақтарын, мүмкіншіліктерін және қауіп-қатерлерін жазып берсеңіздер. SWOT талдауды жасап біттік па? Аха, бітсеңіздер, енді осы SWOT талдауға тоқтала кетсек. SWOT талдауымыздың жақсы жақтарын кім айтып береді? Жанар айта ғой. Бүгінгі тақырыптың жақсы жақтарына келсек, олар бірнеше ауруларды емдеуге, мысалға лейкемия, қан ақуыштығы, анемия сияқты ауруларды осы препараттардың көмегімен ауруды жаза аламыз, емдей аламыз. Енді әлсіз жақтарына кім тоқталады? Руслан? Әлсіз жақтары, олар бүйрек және бауыр ағзаларын нашарлатады және олар синтетикалық препараттар. Жақсы. Енді SWOT талдауымыздың мүмкіншіліктері кім айта алады? Айғаным айта ғой. Мүмкіншіліктері, яғни фолий қышқылы. Фолий қышқылы анемияның алдын алуда және профилактикалық жағдайларда қолданылады. Яғни сіз бір препаратқа ғана тоқталып отырсыз, иә?
жарайды, жақсы. Енді осы тақырыбымыздың қауіп-қатері, яғни қолданылатын дәрілердің қауіп-қатері. Кім айта алады? Береке? Қауіп-қатер факторларына дәрілерді рецептсіз, дәрігердің тағайындауынсыз пайдаланатын болса, уланудың пайда болуы және тағы шамадан тыс қолданса, артық өлімге әкеп соғуы мүмкін. Жақсы. Яғни бүгінгі тақырыбымыздың SWOT талдауын жасадық. Бүгінгі тақырыпта жалпы біздің технологиямыз 80% студенттерді сөйлету. Себебі қазіргі инновациялық технологиялардың ең маңызды мәселесі осы болып табылады. Ал енді әдеттегідей сабағымызға кері байланыс жасап жіберсек, ол үшін қолымыздың іс-қимылдарымен бүгінгі сабақты бағалап жіберсеңіздер. Мына экранда көрсетіліп тұрғандай, өте жақсы. Рахмет бүгінгі сабаққа белсене қатысқандарыңызға және бағалағандарыңызға. Сабағымыз қорытындылай келе, үйге тапсырма сіздерге. Бүгінгі тақырып бойынша екі жақты күнделік әдісімен дәрі препараттардың және олардың қолданылу әдістері бойынша екі жақты күнделікті толтырып келесіздер. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.